Республикалық бюджет шығыстарының көлемі бекітілген мөлшерден 408 миллиард теңгеге артады. Бүгін Сенат 2014-2016 жылдарға арналған республикалық бюджетке енгізілген түзетулерді қабылдады. Қосымша қаражаттар теңге бағамының өзгеруіне, сондай-ақ елбасы жолдауындағы тапсырмаларды орындау үшін қарастырылып отыр. Экономика және бюджеттік жоспарлау министрі Ерболат Досаевтың дерегіне сүйенсек, биыл республикалық бюджет шығыстары 7 триллион теңге көлемінде болады. Ал қосымша бөлінетін 408 миллиард теңге әлеуметтік жәрдемақы мен азаматтық қызметшілердің жалақысын және мемлекеттік грант есебінен білім алатын студенттердің шәкіртақысын арттыруға жұмсалады. Бұдан бөлек Балапан қолжетімді тұрғыны 2020, Агробизнес 2020, сондай-ақ Экспо 2017 көрмесін ұйымдастыру жұмыстарына бөлінетін қаражат мөлшерінен де көбейту көзделіп отыр. Теңге бағасын енді 20% өзгергеннен кейін, бірақ енді бәр баға 20% өзгереді деп ондай алдымызда болған ойымызда жоқ, мақсаттарымызда жоқ. Осы бюджетке кірмеген шығыстарды онда алдымызға айтқан 2015-2017 жылдарға дайындалып жатқан республикалық бюджеттің жобасының ішіне сол жерге кіргізіп, енгізіп, соны шығарамыз.